Талдықорғанда еркін күрестен жасөспірімдер арасында облыстық жарыс өтіп жатыр. Балуандар бәсекесіне жетісу өңірінен 200-ге жуық спортшы келді. Олар 10 түрлі салмақ дәрежесінде бап сынасады. Айта кетейік, бұл сайыс Қазақстанның білім берусінің үздігі журналистер одағының мүшесі Жұмабек Қуанышбайұлының еске алуға арналып отыр. Жұмабек Қуанышбайұлы көзі тірі болса, биыл 80 жасқа келер еді. Ол көп жыл ұстаз болып, білім саласына үлкен үлес қосты. Жастайынан ақынды қасиетімен танылып, спорты да жанына серік етті. Еркін және қазақ күресінен спорт шебері атанып, жаттықтырушы да болды. 80 жылдық мерейтойына орай, шәкірттері мен ауылдастары жарыс өткізіп, ұлағатты ұстазды еске алды. Жастарға өнеге болсын деп, жастарға патриоттық сезім жастарды оянсын деп осындай жарыс өткізіп отырмыз. Кішкентай кезімізден сол кісі дайындап өсірді. Кім спортпен айналысқан адамдар білет. Тренер деген ол екінші әке сияқты ғой. Ол кісінің айтқан сөздері заң. Осы кісіге қарап өстік. Осы кісінің жолын қуып келе жатырмыз. Жарысқа қатысқан жас балуандар боз кілемде аянып қалған жоқ. Еркін күрестің көрнекті әдіс тәсілін орындап көпшіліктің көзайымы болуға тырысты. Солардың бірі Әлинұр Дәуренұлы. Осы түркелі салмақта сынға түскен ол барлық қарсыласын ұтты. Оның ендігі мақсаты Қазақстан біріншілігінде топ жару. Қарсыластарым қиын болды, бірақ мен оларға шыдап-шыдап жендім. Бірінші орынға таласып, Әмір деген баланы мықты деп ойладым. Әмір жақсы күреседі екен. Ол менмен бірге мына спорт мектебінде екеміз бірге тренировка жасаймыз. Жарыстың бірінші күні 5 салмақ дәрежесі бойынша жеңімпаздар анықталды. Нәтижесінде Талдықорған қаласы мен Кербұлақ, Ақсу ауданының саңлақтары жүлдегерлер қатарынан көрінді. Ертең қалған 5 салмақта үздіктер белгілі болмақ. Жарқын Нұрланұлы, Мәдлібай Босынов, Жетісу телеарнасы.